Алматы қаласының тұрғындары мен оңтүстік астанамыздың қонақтары! Алматыда 17 қыркүйекте қала күніне орай 6 Еуразиялық музыка сыйлығы өтеді. 10 номинация үшін 30 әртіс таласқа түседі. Еуразия музыка сыйлығы — Еуразия аймағындағы ең жарқын, күтпеген және ең беделді жүлдесі. Жүлдеге арналған мүсінше отандық шоу бизнестің таңдауларына ғана беріледі. Жаңа туындылар, жарқын бейнебаяндар, бірегей тандемдер, таңқаларлық бейнелер, дау жанжалдар. Әртістер ел назарында болу үшін ешқандай мүмкіндікті жіберіп қоймайды. Жыл бойғы шығармашылықтың нәтижесі. Еуразиялық музыка сыйлығы марапаты қазақстандық және шетелдік сүйікті әртістеріңіздің бір сахнада көруге мүмкіндік береді. Барша алматылықтар мен қала қонақтарын жексенбі күні сағат 19:00-де Алматы Арена мұз айдынында күтеміз. Бағдарламаның басты демеушісі — Молапорт.